Бельгия үшін шоколад ұлттық мақтаныш нышаны. Бұл елдің тарихы сауда орындары мен ұлттық тағамдары шоколадпен тығыз байланысты. Жуырда Брюссельде тәттілерге арналған мұражай ашылды. Тарихы тереңде жатқан өнімге толы орында тілшімізде тамашалап қайтты. Шоколад мұражайы іргетас сонау 1896 жылы қаланған Виктория фабрикасының ғимаратында ашылды. Бұл елдегі шоколадтың тарихы осы кәсіпорынмен тікелей байланысты. Бастапқыда ашы шоколадты жауынгерлер сергек жүру үшін ішкен, кейін медицинада қолданылған. Тек 19-шы ғасырдың ортасында ғана тәтті тағам ретінде таныла бастады. Жаңа мұражайдан шоколадты дайындау процесін бақылап, кәмпиттердің дәмін татуға болады. Бадам, цукат, ликер, немесе дәмдеуш қосылған пралины, ақ-қара шоколад дейсіз бе, мұндағы тәтті дәмдінің түр-түрінен көз тұнады. Шоколад мұражайын ашуды Брюссельге Кукельберг ауданының мэрі Филипп Пивен ұсынған болатын. 19-шы ғасырдың аяғында бельгиялық үш кондитер шоколад және бисквит шығаратын фабрика ашқан. Фабрикада 1,5 мың адам еңбек етіп, жылына 6 мың тонна шоколад мен 4 мың тонна печенье өндірілді. Қазіргі бельгиялық шоколадиелер кезінде әйгілі болған фабриканы жаңғыртып, кондитерлік шеберліктің мұражайын ашу бастамасына қолдау білдірді. Дегустация залына таңдаулы шоколадтармен қатар шағын дәмханалардың тәтті тағамдары қойылған. Мұражай туристер үшін тартымды орынға айналуы тиіс. Бұл жерден Бельгияда өндірілетін шоколад сұрыптарымен қатар бүкіл әлемге танымал сауда белгілерінің өнімдерін де тамашалауға болады. Бельгияда шоколадты жақсы көрмейтін адам жоқ. Еңбектеген баладан еңкеген кәріге дейін шоколадты сүйсіне жейді. Өйткен ол ең дәмді, ең тәтті тағам. Бұл жерде бұрын шоколад фабрикасы болған. 100 жыл бұрын біздің кондитерлердің осындай керемет шоколад жасағандарын мақтан етемін. Бельгиялықтардың шоколад дайындауға қатысты өз құпиясы бар. Бұл мақсатқа таңдаулы какао бұршақтары қолданылады. Мұражай бақтарында ерекше температуралық режим, яғни Цельсий бойынша 28 градус сақталады. Мұнда какао бұршақтарымен қатар ваниль, бұрыш және папайя өсіріледі. Ең бастысы Бельгия шоколадының құрамында бояу мен консерванттардың болмайтынын атап өткен жөн. Сондықтан ол дәмді әрі сапалы. Гүлдәрия Шамратова, Жанат Эрнш, Омар Ахметов, Бельгия, Брюссельден.